осы серікжан біләш туралы бір әңгіме айтып едіңіз құрбандық шалу керек деген сізге аян келген екен осы туралы айтып берсеңіз енді мынау мына біна... пітір садақа туралы қанша беру керек иә әр нәрсенің бір жұбы бар деді ғой не нәрсені есіңде ма біз осындай мына қытайдан келген қазақтар осында шақырып сол болмағаннан кейін сосын екеуміз барып төрт қой шалып со иә арыстан бабаа төрт қой тілектедік қой әйтеуір мына жеңілдігін берсін деп соны айтылып жатқанмен түсінбеді қалайда мынау қазір енді қалайда қазақты құтқарамын деп әйтеуір өзінің білгенімен жүрген қудаланып серікжан ғой енді Сергжан солай әйтеуір көмек тиіп жатқан шығар енді оны білмеймін ғой бірақ енді кезінде мен сергжанға хабарласып жаым мына кім жанаргүл мен қалкен жібергемн алматыдағы мына құрбандық шалсын деп жатыр оған дейін сергжан туралы маған хабары осында фатиха деген бір қытайдан келген әйел келді қытайдан келгеннен екен. ол кісі енді былай білімді өте бір намазы бар әйтеуір сондай екен да ертерек бастаған соны енді көп қытай туралы маған қытайдағы қазақтар маған мағлұмат берді да Қаншады, мен айттым ғой енді қытайдағы қазақтар қанша дегенмен намазы бар мешіті бар бізде енді кеңес үкіметіндей бізден тарылып қалған жоқ жоқ дейді қайдағы дейді бізде той болса төбелессіз аяқталмайтын дейді арақ ішуде бізде бәрі де бізде төбелес те бізде түрмеге түсу де бізде, де бізде, де бізде ға, қайта сендер осы естіді қазақ халқында осындай ана әруақтар көтеріліп жатыр деп осындай ата жол содан кейін де түзеле бастады әруақ көтерілген ғой сосын барып бізде арақ қойыла бастады арақсыз той басталды дейді да сіз ана қате ұғым жасаңыз біз тіптен төмендеп кеткенбіз сіздерден дейді да бірақ енді оның тағы бір төменд оларда ға, мынау аруақтардың басына зираттау осындай құрбан шалу деген ұғым жоқ екенқ мүлде иә шошып отыр серік қозы, шерік қозы деп алып кеткен сон ұғым жоқ екен да сонан кейін а серікжан дегенді деген де мен сол кісі айтты маған сырқат белгісін қойып бердім. сонын сырқат белгісін қойып серікжанға жібердімін серікжан айтты мынау не деп жатыр мынау не айтып отыр мен түсінім серікжанның әңгімесі белгілі ғой қай болды бұл деп сонда ескерткен тұғын сенің жаныңда, зүрген, жаныңа шейд, көмікті, шенің жаныңда өзің жүрген сен тала адамға жаның ашиды әйтеуір көмектесті сенің жаныңда өзіңің қасыңда жүрген сатады сатып кетеді деп сол кезде сатып кетеді абай болп құрбанықшыл әруақтардың жалған деп та бірақ оны істеген жоқ содан кейін мен мына жанаргүл мен қалкенді жібердім сендер түсіндіріп айтыңдар енді мынау мен енді ватсаппен е ол бір не болған шығар он сырқатын түсіндіріп айтыңдар мына құрбандық сендер көмектесейік біз қытай қазақтарын да сол серікжан арқылы осы мына ата жолын да енгізуіміз керек деген менің мақсат сол болды ол бұрын барды ата жолы орда болды бірақ ол дұрыс жабылып қалды оны дұрыс жеткізе алмады қытайлар жеп қойды оны зікір де болған жоқ тахуалық та болған жоқ құдайдан қолдау болмағаннан кейін әрине ондай сонымен сөйтсе артынан кейіннен серікжан алды да ана мазақ қылды кәдімгідей Ол ана бақсы ма пәлені келді маған ақша сұрады менде ақша жоқ деді соны артынан соты болды айту болдым, себеп болған шығар бімей соны соны ойлап енді мен серіжанға кө айттайын. Зиян тиіп кетті деген болды да менде артынан сотталды қудаланды қап зияны тиіп кетті ау себебі тіл тиіп кетті ол деген үлкен бір не ғой енді басқа басқа тілден абай болу керек та білмесең де Соның сонан енді қазіргі кеше осыдан біраз бір аптаның маңында маған түсіме серікжан кіріп тұр да маған айтады аға дейді маған бір қой қарыз беріңізші дейді да бір қой қарыз беріңізші дейді сосын жарайды дедім мен бір қой берейін деп сөйттім бір моңғолдардан келген қазақтар ма сол солардың ішіне бардым да солардың қораларынан бір қойды алып кеттім моңғолдардан ана әйел қарап тұр мен оны не байланыс ол жағын түсінбедім да соған қараға серікжанның бір туысқандық сол моңғол қазақтармен бір байланысы бар моңғолдармен сондай бір байланыс бар да шамасы солардан алып тұрмын да Со, солардан алып тұрғанның сөзі ол нағашыларында ба әйтеуір бір байланыс бар сосын соны ойланып жүрдім енді серікжанның мінезін білемін енді анда санда бұрын сөзің аяғына дейін тыңдайтын едім енді қазір тақырыптарын тыңдап қоямын да арасында енді айтып жатқан сөзінде көп қателік көп та мына америка бай, әлемді құтқарады дейді енді осындай кезде америка қазір өзі алланың қарғысы қирап жатыр кезінде хабар берілді бір рет жаздым серікжан сен абай болсай америка өзін құтқарып алсын ертең су басады от басады деп жазған Солған қазір америка ертең күзілі доллар түсет, америка ең бір кедей халыққа айналады да халық көтеріледі соған келіп тұр америка әлемді құтқармақты түгін өздерін қосында екі мемлекет кедейшілікке түсу керек біреуі россия біреуі америка осы соғыстың да сондай болып екеуі жатыр Олар оларана европаны да салды бұл енді негізі керек бұл керек себебі құдайды түсінбегеннен кейін осылай болу заңдылық енді олар өздері құдай болып алды иә ертең бәрі кедейленеді россиде құдай болып алды Иә, енді россия осыдан бастап россия қазақтың арқасында көтеріледі россия біздің қазақтың арасында онда ана опсыз епсіз жаңағы латын таңғба емес осы ата жол жүрген ертең біздерге келеді енді енді сонан сұрадым мен енді рабымнан мен енді серікжаннан сұрасам енді ол, ол жаңа әртүрлі әңгіме айтуы мүмкін Үйрғын. ол боқтауы мүмкін ол Я тілі тілі бар ғой тілі, тілі ұзын ол боқ сөйтіп мен тағы да бір зиян тиіп кете ма дедім да сосын бір жағынан қа жаздым сендер біліп беріңдер деп біліп беріңдер деп, деп жаздым да онан д ешқайсысы қозғала қолмаған құраннан сұрадым мен қалай енді мен құран құрбан шалуым керек оның әке шешесінң білмеймін ғой мен сонда маған мынандай хабар келді Сергжан біләш емес біләшұлы деп біләшұлы деп құран бағыштасаң құдай өзі тауып алады деді оның аруақтарын құдай өзі тауып алады деп сонан кеше осы сәрсенбіге құрбан шалып сейсенбіде ма құрбан шалып ватсапқа түсіріп салдым да енді шалып сонда серікжан біләш ұлының жеті ата өзі өі қайын нағаш деп құран бағыштап құрбандық шалып көмек сұрап қытай қазақтары әйтеуір жеңілдігін бердім осындай көмек сұрап құрбан шалынды бұл енді қарыз бұл менің аманатым мен оны қарыз деп отықан енді бұнда не айтайын дегем сонда сонда нақты тұрын, сонда егер мен серікжан біләш дейтін болсам ол құраным да құрбандығым да бармайды екен да о десем оның ата бабасын да тауып алады екен да ал егерде мен сол тағы оп е болатын болса онда бүкіл жеті ата жұртын қамтиды екен міне хикмет қаяқта тұр осылай бұл ғау. бұл хикмет енді бұның артында не тұр сонда осында ананыкі соныкі деген ғой иә yeah, иә yeah, енді осының иә yeah, осының орнында бізде енді көп қой біреулер көмектескіміз керек біреулер кезінде жолдасымыз болды қиналып жүр не ол айтсаң түсінбейді өзіңді боқтауы мүмкін ата жолың секта деп осындай жағдайда мына қазақ халқына бұл да мына махаббат мейірімдлікке түскен сынақ сонда мейлі ол сен егерде неқылатын болса мейлі мен ертең мына смағұлов болсын ол ашықтан ашық ол құранды мазақ қылып ата әруақ мазақ қылн бірақ енді кешегі анау тұрған ау, мейлі анау шариғаттымейі тергеуші болсын олар қолшақпарлар мен мысалы солардың аттарын білем фамилиясын біліп біледі екенмін мен құрбан шалыма болады екен қарыш хикмет сонда тұр мен оны ата бабасының әруақтарын білудің қажет жоқ мен солар үшін кешірім сұрауыма болады екен сол үшінмен сол сол мына сендердің мына міндетсізп берген садақаларынан кешірім менен көркем сөз артық дегеннің өзі осылай садақа бергеннен біз аллаға жақындайды екенбіз біз сонда адамзаттың мына өзіміздің бауырымызға деген махаббатты осылай ашады бұл тұрған үлкен жұмбақ болып тұр енді енді кім мысалы сен жек көріп жүрсің мына біреу осындай хабар келді мен дейді өзім туған апам дейді Тоған апам ол біз барсақ бізге дұға жасайды дейді анау дұға <су> жасайды сендер ата жолың неше түрлі ауырамыз дейді соған не істеуге болады дейді да мен енді әбден сондай жағдайға жағдай келдік бір бірімізбен дейді да сол үлкен бір Жан, мен айттым сен онда құран қатын бағыштат дедім ата бабаң бар ғой деп сонымен құран қатын бағыштатып еді жақсы болды дейді арамыз жақсарды дейді осы тәсілді мен құран қатынмен көп қолдандым да сен анау сен құран қатын бағыштат сен ерексіжүрсің ба семены сен құран қатын бағышы еді оларға оның ата бабаларына болды мені құртып жіберетін еді да ел Бейл билік мен баяғыда оны бұны уберетін неесе де түрмеге қамаса да мені құртып жіберетін еді ол сондай жоба болды мен аяп жотқан жоқ әлде де айып жатқан жоқ бірақ маған хабар келді маған ана назарбаеға әбішке құран бағыша деп мен қазір он шақты жылдан бері сегіз мезгіл намаз оқимын ба құраннан тастамаймын да назарбай әбіш екі екі мезгіл зікірде мей, қалады. мейлі Назарбай ол кім Нұрсултан кім болса ол олардың қандай несі бар аруақтар ғой мен солардың аруақтардың қолдауын алғаннан кейін олар бір жағынан ана осындай құран салып тұрмағанда. көп істететін нәрсені істеткізбей тұр талай жиналған жар мүмкін құртамыз деп осындай жағдай мінекей енді қазаққа осы қазір бұл да бір сынақ келді енді пітір садақа келсек пітір садақаны тағы да осы өтірік жалған қазіргі ана немен өлшеп 300 жүз теңге деді ма алтын өлшеп тұр. осылардың бәрі бағы, бес жүз бағ заманда болған пітір садақа деген үш түрлі болады жан садақасы болады сосын мал садақасы болады сосын мынау жол садақасы болады осы мәуліт тайында үш түрлі садақа беру керек жан садақасы деген не сен енді сенде семьяңда төрт адам бар төрт адам бар өз басыңда отбасында төрт адамның сен жанына садақа бересің яғни сен төрт адамға төрт адам бес адам болсаң төрт бес құрбандық беруің керек төрт қой сен жылына төрт бес құрбандық беріп отыруың енді сенің оның беруге сенің мүмкіндігің жоқ қалай сен оны төрт бес құрбандық сондықтан сен бір құрбандық ата бір құрбандық тіптен болмаса қатым құран шығар тіптен болмаса өзіңнің мүмкіндігіңше мына жан садақам деп өзіңнің мына табысын қосы өзің шамада өзің есепте ол ана пәлен айтты деген жан садақасы енді мал садақасы бар мал садақасы деген не сенде мысалы сенде мүмкін бір машинеңмен үйіңнен басқа дүниең сол ғой сол дүниеңе садақа бер соған сен мүмкіндігіңше садақаңды бер оны кімге бересің қалай бересің тиын бересің ба соны бересің ба он соны бер атап бер мынау дүнием садақасы деп Сен көлігіңңе не, сенің қа, неңе сен садақа беруің керек ал байлар бар ғой оларға сен ана бес жүз теңге бер деген бес мың теңге деген масқара ғой ол да миллиардтаған ақша тұр сондықтан олар не істеу керек олар миллион беру керек пәлен миллионды дүниесін осын сол дүниені құдай берді ғой дүниенің садақасын сол пәлен миллионды ол қаржыны аудару керек мына жетімдерге бере ма ол біреуге үй алып ма сондай болу керек әділеті міне құдайдың әділеттілігі сонда тұр құранда жазылып тұр ғойоқды иә сенң дейді құранда айтып тұр ғой сен жақсы көргеніңді жұмсамай сен жа... жақсылыққа жете алмайдыненберу керек yeah, иә сен жақсы көрген сен дүниені жақсы көресің сен ақшаны жақсы көресің сен соныңды алла жолында жұмсамай сен жақсылыққа жете алмайсың сонан кейінгі жол садақасы деген бар біз осы нәрсені ұмытып кеттік кеше қанша машина қырыып не ғылып жатыр жүздеген машина соғып жатыр осылардың бәрі болмас еді бізде жол апаттарын сондықтан сен жолға шығасың мейлі сен көлігің болсын көлігің болмасын сен біреудің көлігімен сен, біз алланың берген жолын пайдаланамыз ғой темір жолы болсын ұшағы болсын сондықтан біз осы мәлтайында айында міндетті біз мына рамазан айында жол садақасын беруіміз керек оны сен қалай бересің атап бер жол садақасын А біз қазір соның бәрін не істеп жатырмын пітір садақаны жинап жинап қазір мына қорға салып жатыр биыл оның ішінде жол да кіреді мал да кіреді біз соны жеңілдетіп қойған да біз сонымен ә, не істейміз де ертең мен қазір ақша аударып қойдым ыы не абылайхан атаның басына ағаш егуге сосын абылайхан ке ә керуен кер, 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 кер сарай саламыз соған абылай хан атаның басына мал салатын сол жерде сосын қанау неше түрлі дауына әртүрлі аурулар келеді солардың жылқы ұстаймыз сол жерге бір адамды қойып қоямыз сол жерге сосын үй салатын қазір жердің телімдеріне болып жатыр құдай қаласа мінекей біз хан бал арасын ұстасақ сосын анау тұрған құдықтан деген ол озонды үлкен сондай шипа су шығып жатыр соны біз әлемге бөтелкімен таратуымыз керек беріп жіберуіміз керек меккеден қалай неқылатын болса бұнда сондай су шп жатыр Сол, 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 сол соны біз мына пластмасса ана нелерге ыдыстарға соны кәдімгі немен жауып жұрт қай жақтағы жердегі құдығынан да суын сатып жатыр ғой біз соны таратуымыз керек садақаменен ә, ордалар арқылы әуелі қазақ жеріне тарау керек абылайхан атаның суы мен соны сыртында мына жарнамасы бар абылайхан атаның киелі суы бұлақтың суы деген осылай қылып соларға ұйымдастыруға қазір қаражат керек бірақ біздің ана халықтың қатым қыраннан түскен ол жетпейді себебі орданың да жұмысын бастап жатырмын қарап отырсаң оның түк те болмай қалады да тоқтап қалайын деп тұрмын орда да керекқой да керек көлік алу да керек мысалы сол ана абылайхан мен бір автобус жүріп тұрсаде бәрі керек бірақ біз оған жете алмай келжатырмыз жұрт менің ақшамды есептеп отыр да мен айына екі миллионға дейін ақшаны таратып беремін себебі маған да берген аманаттар бар шесімдер бар жетіле бар айлық төлеп отырмын мен соларға ордалардың ордалардыңтерін қазір ордаларды ұстап тұрмасаң солардың қау, төлемақыларын салып отырмын шамалы да болса қаражат беріп отырмын олардың бәрі ғой жұмсай жұмсай бастаған кезде ор аудару иә ертең сайттарға олардың бәрін әйтеуір біреуге мына біреуге былай әйтеуір бес он бес мың жиырма мың жинай бересің кезде екі миллионға дейін ақша жұмсалып кетеді үстінен қалатын соны жинастырып жатырмыз әйтеуір мынаны ертең үй саламыз ананы неге керек деп сондықтан бұл жерде әрине дәулеттілердің Мұны қалталылардың осындай жаңа, пітір садақымен көмек керек біз жалғыз Абылай аты Абылай абылайхан атаның қасында жеті бар Үм. индиямен байланыс бар деп тұр забурменен жеті әулие индиямен ол жерді аштырмай тұр сосын Абылай атаның басында көк тасы бар батырлар көтеріп келе жатып орманның ішіне тастап кетті Үм. сол көк тасты керек абылайхан атаның басында гаукар бар патшалық хандық біз ел биліктің ел биліктің тұрақты осындай олсын сол табылмай тұрғанды, сол хандардың ана гаухар бірнен бір бірі ауысып келген сол хан атанан кен тоқтаған екен абылайхан атағаннан кейін дұрыс қазақ елінде хан болған жоқ болды ғ сондықтан сол гаухар табылса сонда бар біз орнықты біздің ханымызда пайда болады соны ие болатын сол гаухар табуымыз керек біз сосын осындай осындай та құдық қазылу керек осындай әлі жұмыстар сонымен шапырашты атаның басын біз көтеруіміз керек с сосын мына жошыхан атаның басы белгісіз болып тұр қазір тұр ғой мына неде не салған мавзлей иә бар деп тұр бірақ соң ол белгісіз ол тағы бір жерде жерленген ма сондай болып тұр негізі жезқазғанда ұлытауда деп ал енді сол жошы хан атаның керей хан жәнібек атаның басында шыңғысхан атадан хабар келді шыңғысхан атаның басын көтеруіміз керек отырар кітапханасына ен біз көп жұмыстар істеуіміз керек сонымен бірге ертең кержазбасы табылады ия болмаса соған адам жіберуіміз керек ол үш неде тұр ленинградта тұр стамбулда тұр ол бейжінде тұр осы мына кержазба кириллица деген біздікі екені сол кітаб тұр сол кітабын табуымыз керек сол сияқты осындай осындай қазір осында, ата жолына істейтін жұмыс деген жетеді тіптен қосылған ені не керек осыған қазір халықтың оянғаны керек осындай жағдайда ертең енді құдай қаласа соғыс тоқтайды мен зеленскиймен кеше осыдан екі күн бұрын зеленскиймен кездестім зеленскиймен қарасам қарапайым дегенде бұлай. былай қарапайым сөйлесуде н сосын сол жерде тұрып мен енді айдың толына баратын жетпіс не бар азан шақырып ә, жетпіс ә, фатиха жетпіс ықылас оқыатында ол ә, бірінші бірінші не емес ол үш, ә, бізге төртінші ә, төртінші, ә, төртінші мамырға қарай келеді ай қайттан толады сол туылады айдың жаңаруымен айдың жаңаруымен басса бір өзгеріс болады шамасы сол төртіне қарай бесіне қарай а, енді оның тағы қандай амал керек сон күтіп отырмын мүмкін құрбан шаламыз ба сол енді мен зеленскиймен біраз сөйлесіп оны жаңағы исламға бір неқылдым әйтеуір соған қарағанда бір әйтеуір оған да бір иман беріп жатыр ма бәрі соларға байланысты ғой барлығы не ке көрдің ба бұлардың саясаттан ерегісіп отыр да ерегісіп қанша кеше ана азовсталда қаншама адам қырылып кетті бәрі адам мейлі мейлі кәпір болсын мейлі қандай болсын ол адам өзіміздің бауырымыз осыыа путинмен екеуі келісіп соғысты тоқтатуға болар еді да тоқтатуға кез, оны құдай реттейді екі қырсық қой екі қырсық қырсықты да енді қалыпты қаншама бірақ енді бұның шендердің жек көргенісінде қасіреттің бұның артында біздің қазақ халқының ұтатының көп бұл жерде себебі бұлай болмаса бізде америка ешқашанда жол бермес бізде бұлай болмаса орыстар бізге ешқашанда жол бермес бұлай болмасайтын болса мына біздің мына масқапшылардың өзі қазір ертең арабияда қар топан су болады Масқапшылардың өзі арабтардың өзі мойындамас етті. біз себебі мына масқапшылар солар пайдаланып әйтеуір қажыға барды халықты алдай береді бұл созылай береді созыла бергеннен кейін халықтың арасында қазір ауру пайда болады қотыр ауру пайда болады, бас ауруы пайда болады жалаң басты мынау жүрген министрлерге бірінші сынақ түссе жалаңбас бастарына жара ма әйтеуір бір жағдай болады осының бәрі келет мына коронавирустың енді сегізінші түрі пайда болады ол өтте енді қиын да ауыр да оның ешқандай екпесі болмайды әлем бәрі айналып келгенде бөрікті жаулықты болуға келе жатыр бірақ оған біз әлі үш жыл үш жыл біздермен қазір өзіміздің арамыздағы кисті ана сақтар абай болыңдар деді көтеріледі деді сондайлар көбейеді аурулар көбейеді деді көтерілген біз қазір көтерілген ауруды мен салыстырып көрдім қарап отырсам кеше жындыханада он алты күн жаттым ғой ана жындыханада жатқан біраз орыстар бар, бар солар, көсем, солардың әрқайсысымен сөйлесіп келсем солардың бәрі көп айналғанда соның жетпіс сексен пайызының иесі иесі қазіргі отырған анау отырған мынау нелерден әлде қайда та жоғары қазір бізге жазып халыққа ақыл айтып жүрген мен неше түрлін қоттап жүргендерден аңылардың есі артық мен таңқалдым ен жындыхана деген бұл жерде мен жынды қала екен ғой мен қайта жындылардан шектелген екен енді дұрыс қой ішінде аурулар да бар қиналып жатқандар да бар а бірақ кейбіреулерінің ана сөздерін көрсем олардың есі әлде қайда түзу олардың мына ел биліктен де есі түзу бір шал жүр жаңа айттым ғой сексенг ма келген иә назарбаев оның есі сонда мына біздің отырған тоқаев жүйесіндегі әлде қайда. түзу бірі прокурор соттарымыздан қайда түзу ол кәдімгі адамшылықты біліп тұр ол енді дұрыс емес екенін біліп тұр ал қазіргі жағдай мінекей осындай келіп біз қияметке келіп тірелдік айналып келгенде мына құран арқылы құтқарыламыз енді айтыла кететін бір нәрсе мына қазіргі құранды мазақ қылып арқылы қазақ тілін ең төменгі дәрежеге түсуге көп қызмет жасап жатқан мына біздің имамдарымыз осы мына арман қуанышбаевтан бастап кеше смағұловтан бұлардың бәрі арабшаның тілін бұрап сөйлеп алады да қалланың қасына осы келді дейді құранда айтқан ғой олар тілін бұрмалайды да бұрап алланың қасынан осы келді деп алланың қасынан кітабы осы дейді да түсінігі тәпсірі а, деп айтады деген олар залымдар деген да міне осылар залымтың қаз, қазақ тілінің беделін төмен түсіруге дінсіз тіл ешқашанда көтерілмейді мейлі сен заң шығар мейлі бәрін қазақша сөйлейді бірақ құрансыз қазақтың тілі ешқашанда абырой беделге биікке көтере алмайды құран болмаса сен абай түсіне алмайсың құранды қазақ тіліне осы ал аудармасын түсінбесең сен шәкәрімді түсіне алмайсың сен құран болмаса сен бәрі айналып келген кезде осы құран болмаса біз әлемдегіге құранды сен дұрыс соны түсіне алмасаң сен зікірге жалған алмайсың құранды не түсінбесең сенде шипа бар келіп қазір ана бүкіл нәрсе осы қазақ тіліндегі құран келіп тірелді сондықтан қазір жағдайда мына халыққа осындай кімде кіматын болса қалай да мынау зікірді тыңдап құранды меңгерсін қосы зікір арқылы қазір хабарлар келіп жатыр мынандай хабар келді мына қытайдан келген қазақ екен үш балам бар дейді Мұн. мен дейді әдепкедеп зікірді қойып едім дейді сіздердің айтқандарыңызбен деп бізге хат жазыпты да Ға, қойып едім дейді мына балдарың бәрі жылады дейді қорықты дейді үйде дейді өзіме де қорқыныш кірді дейді сосын дауысын жай басып қой, қойып қойдым дейді жай естілмейтіндей қп сөйтіп сөйтіп қарасаңн болды қайта қайта ұйқымыз тынышталды дейді бәріне ол бір енді босын, дейді мына тамағым таза болсын деп сол зікірді қосып қойып тыңдайтын болдым дейді менде дейді енді ана ауруларым бәрі жазыла бастады дейді ана әртүрлі шыға бастады осындай хабар келіп жатыр жан жақтан осы енді, енді оның бәрі не дейді ол зікірде қада қазақтың кәнігі оп еп деген екі таңбалы үні тұр соның арқасында құранның жеті үні тұр және қазақтың үні тұр онда қазақтың үні осы тоғыз үн арқылы зікір салынып жатыр енді сол зікірі мінгру үшін енді қазіргі жағдайда бізге қазақ халқына қалайда барлық бүкіл қандай болса мына қазақ халифата құранын ана екі жүз жиырма төртінші аятты орнына қою керек ант, ант деген аятты сол аятты өзіне ған, сосын ішіндегі тәпсірдегі көп қателіктер жақша ішіндегі соларды түзеу керек та халифа алтай құранын кәдімгі тегін болмаса да қазір он мыңға дейін шығып кетті бағасы он соның өзін таба алмайсың ең болмаса сол халық бір төрт бес мыңға алатындай садақасын беріп алатындай дәрежеге басып шығару керек мінекей қазаққа қазіргі қазақтың құран арқылы ғана сондықтан енді мына масхабтың ішінде бәрібірдей жаман емес қой енді шынымен мына арым бар дегендеріңд намыстану керек та да, қазақ сендер қандай дәрежеге жеттіңдер сендерде намыс болатын болса мына көрсеңдерші алланың дәлелі тұр ғой біз қолдан ойдан шығарып жатқан жоқпыз ғой қаншама қайы қасіреттен арылып жатыр үлкен әжелерің жүр аталарың жүр міне соны сон, ел билеушілер сендердің де тіптен алаңсыз арсыз болмасаңдар сендер мына дәлелге қарасаңдаршы мінекей көрсеңдерші мінекей қанша сонда осылардың бәрін кім үшін сендердің де ұрпақтарың қазақтың болашағы үшін біз осындай шырылдап сендер сендермен біздің бәріміздің оз бақытымыз үшін шырылдап жатырмын сендердің енді осындай өздеріңнің осындай жеті қадам жүз қадамдарыңменен бес қадам латынмен енді көрсетті ғой анау назарбаев не болды Аясаңдар онда онында да құлатуға сендер көмектестіңдер осыны назарбаевты осындайға жеткізуге ол емес ынау жемқор да бәріне ол осыған көмектескен біз өзіміз мінекей Себе біз өзіміз жемқормыз біз өзіміз орамыз оны кеше Алматыға қырғын көрсетті біз өзіміз террористпіз мінекей сосына осындай жағдай болады сондықтан әркім өзін түзесін әркім мінекей енді қазақтың қазір теңгенің міне өтірік теңге теңгенің қонын көтеретін бірақ ақ жағдай бар мына қалтасы дәулетті барлар мына сендер қазір бір айдан кейін немесе бес 6 айдан кейін ақшаны қайтарым есептеугеі қойдың өзінің қайтарымы 2 жылдан кейін өзін өзін ақтауы сиырдың өзін өзін ақтауы 5 жылдан кейін ол ақтауы қара түрінде ал егерде оның пайдасы көрсең оның пайдасы деген шексіз сондықтан қазір халыққа моңғолиядан болса да қой сатып алып беру керек жерлердің бәрін сол қандықтың қой өсірту керек мал өсірту керек сонда жүрек тынышталады сосын біз соның барлық жүнін цехтар салып беру керек осған қаражат бөлу керек соның бәрін бұрынғы загод контор деген болған дайындайтын сондай загод контора ашу керек қазір әлем аштыққа келді қазаққа ғана осы бар. сонымен бірге қазақтың теңгесі доллардан да евродан да Мұңғырас, рубльден де қымбат болады әр қазаққа әр ауылдағы жұмыс табылады кілем тоқтайық бүкіл мына киімдерді таза киімдерді шипа киімдерді біздің қазіргі әулиән басында бал арасын қойсақ біз соның бәрі шифа болады қазір барлығы бізде тұр барлығы орысшаға бүкіл мынау неге Қалынша аударып осыған қайта көмек беріңіздер енді біз үш жылдан кейін құдай бізді түзеп береді деп көп көрмай. біз неге жарты жылдан кейін түсінбеймін Бәр ертең күзге дейін ана халықты қосынымына мына рған арандатып отыр қазір мына заңды заңды мына қару қылып ібілістің жобасын әрі қарайдеп отыр болғаны бұны енді халық қаласа да қаламаса да билік қаламаса да қаламаса дада құдай өзгертеді халықтың арасына осындай тағы да салып ке жібереді халықты көтереді бәрі айналып келгенде мінекей тоқаев мемлекеті мына мемлекет жүйесі құлайды күзге дейін ал оны құлатпайтын жолын біз айтып отырмыз сондықтан тоқаев мырза есіңізді жинаңыз қасыңызда қабар келді тоқаевтың қасында үш адам бар деді үш адам осы ор қазып жатыр деді Абай болсын деді бұның бәрі рас нәрсе аман болайық ағайындар